Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз Айлина няня болады, иә? Абеке мен Али бізде бөпе болады. Күшті, екеуі кроватқа жатып алды. Али көзін жұмып алыпты ғой. Иә, достар, біз жақында осындай күшті кровать алдық. Ана жерде айна көріп тұрған шығарсыздар, иә. Алина бүгін няня болады. И бізде ана жерде Әти бар. Кроватқа шығамын дейді. Бүгін Айлина няня болады. Мына екеуін пижамаларын кигізіп, жатқызып қойдық. Али, көзіңді аш. Көзін жұмып алыпты ғой. Аянат та шықты. Аянатқа да. Короче, Айлина бүгін үш балаға няня болады, иә? Сөйтеміз ба? Иә. Ал не істейміз? Қалай бастаймыз? Вкусняшка жейсіңдер ма? Иә деді. Иә, жүр, кет, екеуміз алып келеміз. Ал мына жерде Айлина вкусняшкалер дайындап жатыр. Ана жерде Лейс, еще не бар екен? Мынау не? Мынандай бірдеңе, түсімен жоқ, қазір ашып көреміз. Нестле. Қанша ол? Екі Нестле. Мына жерде Аяти жасалыпты. Тағы не бар? Круассан бар екен, иә? Кеттік, апарамыз. Али, Абеке. Бара жатыр сендердің няняларың. Абайла, абайла. Ауыр ма екен? Иә. А, няня бара жатыр бөпелерге. Көздеріңді жұмыңдар дейді. Еще менің қолымнан мынандай бар, достар, күшті. Қазір көрсетемін сіздерге. Распаковка жасаймыз. Ал няняларың келді. Асыңдар. Ал няня бала, мына няня бөпелеріңе вкусняшкилерді бере ғой. Али, мына қасық. Жай, жай, жай. Неге бер, няняға берсең, ашып береді. Абеке, ашып бер. Нянясы ашып бере ғой. А, міне, ашылған, ала бер. Мына. Шоколадный, достар. Күшті. Қасықпен жеңдер. Тәтті ме екен? Няня өзі жеп отыр. Мына бөпеге ше, мына бөпеге бермейсіз ба, не, няня? Аяти де жеймін деп отыр. Шашпай, төкпей жеңдер, мақұл. Айнат та жегісі келіп жатыр. Мына жерде төртеу ғой, мынау саған. А, қазір Айнатқа береміз. Ау, күшті ме екен? Күшті ма? Тәтті, иә? Шоколадты бананны қосса, не болады? Әдемі бола ма? Шоколад, банан в шоколаде жасаймыз ба, жасамаймыз ба? Нет. Мына жерде няня мынандай фартук тағып алған, осындай әдемі няня бізде бүгін. Ал, Бүйтеміз. Бұл сәттен келіп банан мен шоколад жасаймыз. Қай теңгеге банан шоколад жасаймыз ба? Болды, жасаймыз, иә? Бізге қатты ұнайды. Өткенде клубника в шоколад жасадық Қазақстан шоколадпен, достар. Бірақ Қазақстан шоколад ерімеді. Бұл жолы Нестле алдық. Жасаймыз ба деп ойлағанбыз, білмеймін, что-то жасамай ақ қояйық деп жатыр. Айнат мына жерде шашып тастады уже. Екі шоколадты шоколад банан жасаймыз. Иә. Қой, қой. Қойып қоя салайын ба? Точно банан шоколад жасаймыз ба? Иә. Как раз екі шоколад, екі банан бар. Аяти, мына жерде сен шашып тастадың ғой. Ал. Ашып берші. Иә, ашып беремін. Қазір ашып беремін. Сен ана төгіп алмайсың ба йогуртты? Әке, мына жерге қойып қоямын. Йогуртты мына жерге қойып қоямын, әке. Ай, Аяти, мынаны ала алмай жатыр ма? Мына жерге қойып қоямын. Мынаны ашып қойшы, мынаны. Чипсы ма? Чипсиді ашып берші, няня. Иә, сен екеуің бөлісіп жейсіңдер ғой. Сен екеуің бүгін бөпе болып жатсыңдар. Оңай емес. Оңай емес па? Оңай емес дейді. Ал, ма. Екеуің бөлісіп жейсіңдер, иә? Еще мынандай бар. Мынау не екен? Маған қызық болып жатыр шы негізі. Бүгін екеуі тоятын болыпты ғой. Ойбай, Абеке, Али, аузыңды сүртіп жүрсең жеріңді. Шоколад болып қалыпты ғой, шоколад болып қалыпты. А, ашып жатсың ба? Кәне, не бар екен? Мынаны істе тұр, мынаны істе ғой, мынаны істе. Ойбай, няня болу оңай емес, достар. Ойбай, няня болу оңай емес, достар. Еще 40 қабат. Кән, жақын көрсетейін. Қырыққабат жапырақтары деген бірдеңе, короче. Бір. Жей аласыңдар ма, точно? Жоқ, не? Иісі онша емес екен. Жерге түсіріп алмамақ ма? Жерге түсіп қалмасын, иә? Ақ күні соған. Жаман ба? Балық қонау. Балық па екен? Фу, дәмі онша емес екен. Ей, жаман ба? Думаю, мен қой, қатты қатты тұрады ғой. Ой, жаман екен ғой, действительно, бекер аттық қой, иә? Жаман емес қой. Ала сал, няня. Ана жаққа апара сал, болды. Жемеймін деп, жаман екен, иә? Иә. Аяти әлі ашамай отыр, Аяти. Мәні, Айнатқа да жегізші. Асылия. Ойбай, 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 шоколад, шоколад болды аузы. А? Жақта няня. Няня тағы да не дайындағанымыз бар? Ана жаңа екен, Куроми екен. Қазір осы шоколадтарды жеп болғаннан кейін мынандай істейтін боламыз. Артында бұл мына нелер бар, цветтердің бәрі бар. Достар, қараңыздар, бүгінгі күніміз біздің күшті өтейін деп тұр, иә. Айлина специально осы Куромиді таңдап алды магазиннен. Мынандай түсті. Куроми картина, қараңыздар, мына жерде 2, 6, 1 деп жазылған ғой. И мына жақта тоже сол цветтері бар. Иә. Күшті мынандай картина шығарамыз қазір, иә. Ал, достар, біз вкусняшкидің бәрін жеп болдық. Енді мынаны ашайын деп жатырмыз. Айлина распаковка жасайын дейді. Біздің няня распаковка жасайын дейді. Ал, кеттік, достар, бірге ашамыз. Жыртыл, а, міне, жыртып бердім. Та да да да, ішінен не шығады екен? Куроми шығады екен. Қандай болады екен, интересно. Мынау не түсі? Так, ішінен мынандай цветтердің бәрі шықты, қараңыздар. Цветтер. Барлық цвет бар ішінде. Мынаған саламыз қазір и мынамен аламыз. Күштісін ай, походу ше. Мына істейтін жерін ғана ашып, қалған жерін қалдырады ау. А, әлі ашылмаған екен, толық ашылмаған екен ғой. Мына бет, мына кішкентай бір жерін ғана ашайық та. Аят, сәл әрі алшы. Да, да, болды, болды, болды. Кішкентай істейтін ғана жерін алайық, әйтпесе кеуіп қалады, походу, бұл кеуіп қалады екен. Айнатқа ма, Айнат, ма, ма, ма. Достар, мынаның кішкентай жерін ғана ашпасақ, мынау жабысқақ кеуіп қалады, қараңыздар, жабысып қалады екен. Қазір сіздерге ашып көрсем. Әбеке, мынаны ашшы. Мына жерде 1 деп тұр, яғни біз бір мынаны аламыз, мына цветті алып, мынаған жабыстырамыз. Ал, достар, мына мынаған салдым и өзінің арнайы мынандай ручкасы бар. Керек жерін кішкене ашамын. Ұстай тұршы, Әбеке, мына жерді бүйтіп. Қазір мен көрсетемін, ары қарай өздеріңіз істейсіңдер, иә. Мына ручкасымен бүйтіп аламыз. Не болып жабысып жатыр? Қатты баспасай, яй бассай. Жай басайын ба? Жай бассаң да, қатты бассаң да алынбай тұр ғой мынау. Міне, алдым. Енді тура бірдің үстіне әкеліп қойдым, қараңыздар, көрдіңіздер. Сен істеп көресің ба? Алынды ма? Алынуы қиын ба екен? А, аштым дейді, достар. Мынау не ғой, айтпақшы? Бәсе, мынау не десек, бәрін ашып қойдың ба? Мынау мынау мынандай. Әбеке, әке, көрсетемін. Біз мынаған алынбай жатқан себебі мына басына кіргіземіз, типа клей ма, сондай болады, походу. А, иә. Мына мына басына қазір кіргізейін мен. Кіргізсең, тас болады ол. Иә, мынаның ішіне кіргізсек, типа анау жабысады ау, походу. Иә. Біз бірінші істеп тұрмыз мына. А, иә, осындай екен. Біз бұны бірінші. А, осындай екен. Әбеке, бұл жаққа қоймасай, мына салафаны ашып қойдым ғой. Мына салафан ашып тұрған жерге, тура бірдің үстіне әкеліп қоясың. Мынаға қойса. Ол жақ ашпадық қой. Мына цветті алдым да, бүйтіп тұрған біреуін аласың да, тура мына жерге, мен қойған жердің қасына әкеліп қой. Мына жер жабысқақ, жабысып тұрады. Мынаға түсіп ғой. Мынамен алсай, мынамен алсай, саған ыңғайлы болады сол кезде. Няня болу оңай емес. Иә, няня болу оңай емес. Нянямыз міне бізде бөпеге қарап тұр, Айти деген бөпеге. Істей алмадым ба? Міне, мен тағы бір рет көрсетемін. Мынаны аламыз, тура бүйтіп жатқанды. Мынаны бүйтіп жабыстырамыз басына, сөйтеміз да, тура бірдің үстіне әкеліп қоямыз. Алина істеп көремін дейді енді. Алина жабыстырғандар тура жабысады. Мыналар бар емес пе, мыналар шаршап жүргендерді жинап жинап қояйық. Ой. Тура үстіне әкеліп қоясың, бірдің үстіне. Мынау не өзі? Бұл керек қой, Әли, мынау керек қой бізге.